Армысыз көрермен, әлем тынысы бағдарламасының ұжымы әдеттегідей осы аптада болған өзекті мәселелерді назарларыңызға ұсынуға дайын. Студияда Эльвира Тағайқызы, алдағы жарты сағатта көретіндеріңіз. Соғыстың басталғанына бір ай өтті. Қарулы қақтығыстың тоқтайтын түрі жоқ. Жетекші елдердің көшбасшылары бейбіт тірлік орнатамыз деп бірнеше саммит өткізгенімен нәтиже шамалы. Страшно, что будет дальше. Еуропалықтар Ресей ядролық қару қолдана ма деп алаң. Солтүстік Корея ақшқа дейін жететін зымыранды сынақтан өткізді. Сауд Арабиясының мұнай нысандарына шабуыл жасалды. Шикізатқа бай елдер арасындағы шиеленіс. Арабтар ақшқа қарсы экономикалық соғыс жариялай ма? Қытай ақштан кешірім сұрауды талап етті. Неге? Ресей Еуропаға газды рубльмен саудаламақша. Бұл шешім жаһандық валюта нарығына қалай әсер етеді? Путин айтқандай, доллар мен евроның күні қараң ба? Теңгенің тағдыры не болмақ? Мен Саят Ермек сараптап көрдім. Соғыс басталғалы бір айдан аса уақыт өтті. Келіссөздердің бірнеше раунды болғанмен қарулы қақтығыс тоқтаған жоқ. Жер төлемен метроны паналаған халық сыртқа шығуға қорқады. Шетел асып кеткендердің де жағдайы мәз емес. Біз Украинадағы жағдайды жіті бақылап отырмыз. Сәлем, Саят, соңғы деректерді айта кетсең. Кешірік, Эльвира, біз жеңеміз деп мәлімдеме жасаған Киевтегі билік 30 күннің ішінде 16 мыңға жуық Ресей әскерге қаза тауып, 500 танк жойылғанын айтады. Ресей болса 83 әскери нысанды жермен жексен еткенін, қарулы қақтығыс кезінде 1351 азаматынан айырылғанын хабарлады. Жараланғандар саны 3825. Мәскеу таратқан ақпаратқа сенсек, украиналық 14 мың әскери жан тапсырып, 16 мыңы жараланған. Жарияланған ақпарат арасында алшақтық үлкен екенін байқап отырған боларсыздар. Шынымен, әріптестер, байқаған боларсыздар, бір айдың ішінде Ресей мен Украина жариялаған деректерде сәйкестік жоқ. Қайырлы кеш, дәл қазір шығын туралы айту қиын, белгілісі. 4 миллионға жуық халық босып кетті, оның 90% әйелдер мен балалар, дені батыстағы көрші елдерді паналап жатыр. Олардың көпшілігі соғыс біткен соң отанға ораламыз дейді. Мы едем, но мы знаем, что мы вернемся. У меня рассада посажена. Елге қайтамыз. Біз бұнда ешкімге керек жоқпыз. Үйде гүл өсіргем. Осы жолы жақсы бөктет. Бұрын онша шықпайтын. Түсімде үнемі үйімді көрем. Екі қызым бар. Біреуі Дания, біреуі Австрияға кетті. Әйтеуір қауіпсіз жерде ғой деп тәубеме келіп отырмын. Бастысы аманбыз. Қайырымды жандар көмектесіп ас суымызды беріп жатыр. Қашанға созылады дейсің? Өз еліңде қайдан болсын. Дома стены помогают. Хата пока еще стоит, еще пока. Үйде болған жақсы ғой, әзірге баспана маман, балашаға мелде қалды. Үлкенім өздерін сияқты журналист хабар таратып жүр. Қорықсақ та туған жерімізге қайтқымыз келеді. Ресей әскері Украинаға барлық тараптан, Қара теңіз, Беларусь жақтан да шабуыл жасап жатыр. Сенбі күні Харьковте танк, миномет, артиллерия, реактивті жүйе арқылы жасалған барлығы 200 дүмпу болған. Қалада қирамаған ғимарат қалмады. Украинаның қарулы күштері осының өзін қалыпты жағдай деп сипаттап отыр. Ресейліктер басып алған елді мекен басшыларын тұтқынға алған. Соғыс басталғалы метрода жан сауғалаған халық сыртқа шығып ауа да жұтпаған. Гуманитарлық көмек көрсететіндер оларға сырттан қажет заттарды уақытылы жеткізуде. Ну, конечно, не лучше, чем дома, но... Үйіндегідей болмайды ғой, жоқтан жақсы. Перонда жатқан жоқпыз. Вагонның іші жылы. Балалы әйелдерді, жастар келіндер мен науқастарды осында орналастыр. Тамақ беріп тұрады. Сыртқа шықпаймыз. Іште дәретхана бар. Жағдайымыз жаман емес. Мариупольдегі жағдай да өте қиын. Қашып үлгермеген халық жер төлелерді күнелтіп жатыр. Гуманитарлық көмек келген кезде ұзын сонар кезекке тұрып, керек жарағын алып үлгереді. Осынша халықты қауіпсіз жерге орналастыру керек деп Франция бастама көтерген соң, Түркия мен Грекияда іске кірісті. Макрон Бельгиядағы саммит кезінде келесі аптада Путинмен сөйлесем, осынша халықты эвакуациялаған кезде қарулы қақтығысты тоқтатуды талап етемін деген. Мариуполь наурыздың 11-нен бастап Ресей әскерилерінің бақылауында қалалық әкімшілікті басып алуға Шешенстандағы Рамзан Қадыров бастаған топтың да ат салысқаны белгілі. Сыртқа шыққанда оққа ұшқан жақындарын даладан тапқан азаматтар. Оларды үйлерінің алдында жерлеп жатыр. Қазір бұл жақта күн жылынып тоң жібіген, әйелдер көр қазып туғандарын жер қойнына тапсырды.
Әкем ана көліктің ішінде болған, оны жарып жіберді. Бастапқыда ол жараланып, бізге қарай сүйретіліп келе жатқан. Жанына келіп көмектеспек болған жігітпен дәрігер де сол жерде жан тапсырды. Жетіп үлгергенімде мен де бақилық болар едім. Бастапқыда тек әскери нысандардан санаға аламыз деген Ресей әскері, кейін балабақша, мектеп, аурухана, перзентханаларда жермен жексен етті. Соғыс басталғалы босанған әйелдердің саны күрт көбейген, перзентханадағы дәрігерлер үлгере алмай қатысқан. Соңғы бір аптада олардың қатары саябырлаған, ай күні жеткендер шегара асып кеткен. Страшно, конечно, но уже не так, как бастапқыда емес, етіміз үйреніп кетті. Әрі қарай не болады деп ойланудың өзі қорқынышты. Соғыс аяқталып, баяғыдай өмір сүреміз деп үміттенем. Бастысы, балаларымыз мұндай сұмдықты көрмесе екен. Ага, маленькая. Ага, девочка. Отлично, хорошо. Больно, но хорошо, счастлива. Вообще. Несмотря на все, что делается, я сейчас самая счастливая. Когда, несмотря на все, что происходит, қанғилы соғысқа қарамастан өмір жалғасып жатыр. Жаңа ғана қыз бала дүние есігін ашты. Тіршілік тоқтамайды, жақсылыққа жордым. Демек, соғыс жақында аяқталады. Иә, жақсы сөз жарым ырыс деген лайым солай болған. Дегенмен қазір соғыс қашан аяқталады деген сауалға нақты жауап жоқ. Брюссельде өткен саммитте сөз сөйлеген Зеленский, егер Путинді қазір тоқтатпасақ, ол күні ертең Польшаның нысанаға алады деді. Оның әкімшілігін басқарып отырғандар жартай бұрын қарулы қақтығыс мамырға дейін тоқтаса жақсы деген еді. Нет войне! Нет войне! Нет войне! Күлі әлем, тіпті Ресейдегі халықта соғысты тоқтатындар деп наразылық шеруіне шығып жатыр. Кремльдегі билік әлі жеткенін қамауға алып жатыр. Олардың жалпы саны 15 мыңнан асады. Көшеге шыққан наразы халық Путин бастаған билікке лағынет айтып жатыр. Олар ядролық қару қолданудан тайынбайтындарды қазір тоқтатпаса, күллі адамзатқа қауіп төнеді деп дабыл қақты. Бельгияда жиналып, саммит өткізген үлкен жетілікке кіретін елдердің көшбасшылары да Ресей химиялық, я болмаса ядролық қару қолдануы мүмкін деп қауіптеніп отыр. Украинадағы атом электр станциялары қазір орыстардың бақылауында, МАГАТЭ нысандардың маңында өрт болып жатыр. Ауаға фосфор, цезий тарады деп дабыл қақты. Шекаралық аймақтағы халыққа маска тағып жүріңдер деген ескерту де жасалды, бірақ аталған ұйымның аймақта зерттеу жүргізуіне рұқсат берілген жоқ. Қысқасы, қауіп күшейіп барады. Солтүстік Кореяда құрлықаралық баллистикалық зымыранды сынақтан өткізді. Жапондар оның қуаты санаулы уақытта ақышқа дейін ұшуға жетеді дейді. Осы аптада Бельгияда бірден үш саммит өтті. НАТО, үлкен жетілік және Еуропалық одағы ұйымдастырған шарада талқыланған басты мәселе аймақтағы қауіпсіздікті сақтау, Украинадағы соғыс. Әдеттегідей Зеленский бейне байланыс арқылы шығып сөз сөйледі. НАТО-дан көмек сұрады. Альянс Шиленске тікелей араласпаса да, Украинаны қарумен қамтамасыз етуге келісті. Столтенберг Словакия, Венгрия, Румыния және Болгарияға жасақ жіберіп, қауіпсіздікті күшейтетінін мәлімдеді. Ал Еуропалық одақ не болмақ, алдымен алғыс айтайын. Бізді жалғыз қалдырмай қолдағандарыңыз үшін рахмет. Санкция жарияладыңыздар. Оған ертерек кіріскенде қазіргідей қиналмас едік. Солтүстік ағын екі жобасын тоқтаттыңыздар. Дұрыс, ризамыз. Бірақ күні бұрын шешім қабылдағанда қазіргі газ дағдарысы болмас еді. Енді Еуропалық одаққа мүше болғалы жатырмыз. Тағы да кеш қалмасақ екен деймін. Біз сіздерге сенеміз. Бізге қолдау қажет. Германия шешуші сәтте бізді ескерер деп ойлаймын. Үлкен жетілікке кіретін ел жетекшілері бас қосқан жиында да Ресейге қарсы санкцияларды күшейту мәселесі талқыланды. Зеленский олардан Ресеймен сауда жасауды тоқтатуды және федерация банктерінің барлығымен байланысты үзуді сұрады. АҚШ кәрі құрлықтың Ресей газына тәуелді болғанын қаламайды, сондықтан Байден Америкадан табиғи газ жеткізуге дайынбыз деді. Еуропалықтары бұл ұсынысқа бейжай қарады, себебі ақ үйдегі биліктің өз мүддесі бар екені анық. Бастапқыда украиндерге бар жағдайды жасаймыз дегенмен, әуе кеңістігін қорғауға көмек сұрағанда сырт айналды. Егер ұрыс алаңына әскерімізді жіберсек, үшінші дүниежүзілік соғыс басталады деген. Бірақ осы жолы Ресей химиялық қару қолданса, қарымта қайтарамыз деді.
Сіз Импенмен тікелей сөйлесіп, Ресейге көмек көрсетудің соңы жақсы болмайтынын ашық айттым. Сес көрсеттім деуден аулақпын. Қытай экономикасының болашағы Ресеймен емес, батыспен тығыз байланысты екенін ұмытпауы тиіс. Сондықтан бұл іске араласпас деп үміттенем. Дегенмен Бейжіңдегі билік Байденнің Ресейді үлкен 20-лық құрамынан шығарайық деген ұсынысын қолдамады. Биыл саммит 4-9-да Индонезияда өтуі тиіс. Путин оған баратынын мәлімдеді. Оны ел қалай қабылдайтынын уақыт көрсетер. Осыған дейін ол барған жерде сәлемін алуды ар көретіндер көп болғанын мына видеодан көруге болады. Еуропалық одаққа мүше елдер санкцияны үдете түсуге кірісті. Дегенмен блоктағылардың барлығы Ресейге қарсы жаңа шектеулерді бір ауыздан мақұлдайды деуге келмейді. Мәселен, Германия әліптің артын бағып отыр. Канцлер таяқтың бір ұшы өзімізге тиеді. Ертең мұнай алуды тоқтатсақ, рецессия болады деді. Келесі апта Путинмен тағы сөйлесем деген Макрон болса, қажет десеңіздер қысымды күшейте түсейік. Одан Францияға келіп кетер жоқ, бірақ Ресей мен Украинаның агроөнімін тұтынатын Африка және таяу шығыс елдерінде алдағы 1-1.5 жыл аралығында ашаршылық болуы мүмкін деді. Макрон өз елінде еш мәселе болмайтынына сенімді, қорымыз жеткілікті деді. Мәселені реттеу үшін Франция, Ресей және Украинамен қарым-қатынасты күрт үзбеуді көздеп отыр. Ол аталған елдермен байланыс орнатқан компаниялар өздері шешім қабылдау керек деп есептейді. Осыған дейін Францияның әйгілі Renault компаниясы Ресейдегі бизнесін тоқтатқан еді, салдарынан 45 мың адам жұмыссыз қалды. Франция компанияларына көрші елдің 160 мың азаматы қызмет көрсетеді. Егер олардың бәрі нарықпен қош айтысатын болса, біраз отбасының қиналатыны анық. Сонымен Брюссельде болған үш саммит батыс елдерінің бірлігін сын тезіне алғандай болды. Ресей шикізатына тәуелді еуропалықтар мұнай мен газды рубльмен сатып алуға қарсы. Путин осы аптада Ресей валютасының бағамын нығайту үшін осындай шешім қабылдаған. Еуропалықтар оны бұрынғы келісімдерге қайшы деп есептейді. Оның үстіне санкциялардан соң бағасы көтеріліп кеткен өнімді алуға қарсы. Бірақ басқа амал жоқ, баламалы қуат көздері тапшы. Әлия, шынымен мұнайға да қатысты мәселе жеткілікті ғой. Әлемдік нарықта сұраныс пен ұсыныс сай емес. Қара алтын бағасы қымбаттап барады. Соңы не болар екен? Иә, дұрыс айтасыз. Мұнай трейдерлері қара алтынның барелі 200 долларға жететін күн алыс емес деп жатыр. Бұл күллі әлем қымбатшылық қамытын киеді деген сөз. Өкінішке қарай болжамдар жағымды деп айта алмаймын. Биыл мұнай барелі 200-250 долларға дейін шарықтайды, бұл уақытша құбылыс болмайды. Қара алтын бағасы соғыс басталғанға дейін көтерілген, себебі әлемдік нарықта жанар жағармайға деген сұраныс күрт артты. Санкциялар күшейген кезде баға рекордтық деңгейге жетті. Брент-тің барелі 130-ға дейін шарықтады. Жыл басынан шикізат индексі 26%-ға көтерілген. Мұның соңы басқа да ауыл шаруашылық өнімдерінің қымбаттауына алып келетіні сөзсіз. Қарулы қақтығыс тоқтаған күннің өзінде инфляция бір жыл бойы ебермейді. ОПЕК өндіріс қарқынын арттырса да нарықтағы мәселені реттеу оңайға соқпайтыны анық дейді сарапшылар. Сондықтан пандемиядан кейін қалпына келе бастаған әлем экономикасы қайтадан әлсірей түседі. Барлық дүниенің бағасы аспандайды. Еуропалық елдер Ресей шикізатынан бір жола бас тартса, нарықта күтпеген өзгеріс болуы мүмкін. Санкция уақыт өткен сайын күшейіп барады. Кремльдегі билік бұдан да зор шектеулер болғанда дағдарыс теңсергенбіз деп, валюталарын нығайтып, сауда қатынастарын реттеуге кірісті. Деген боларсыз, жұмадан сенбіге ауған күні хуситтер тағы да Сауд Арабиясының мұнай өндіретін нысандарына шабуыл жасады. Иә, өкінішке қарай соңғы кездері Йемен жақтан шабуыл жиілеп кетті. Джидда қаласындағы Сауди Арамко атты мемлекеттік компанияға тиесілі станция өртке оранды. Абырой болғанда адамдар аман. Корольдік бұл әрекет әлемнің энергетикалық қауіпсіздігін тұрақсыздандырудың амалы дейді. Сауд Арабиясына ақыштың Иран мен ядролық келісімді жандандырғаны ұнамайды, себебі оларға жиі шабуыл жасайтын хуситтерді қаржыландырып отырған Тегерандағы билік. Егер ақыш Иран мен ядролық келісімге келсе, таяу шығыстың тынышы кетуі мүмкін. Айта кетейін, америкалықтар бұл әрекетті терроризм деп бағалады.
Рахмет, Әлия, хабарымызды жалғастырамыз. Жаңа ғана әріптесім айтып өткендей, саммит қарсаңында Владимир Путин күтпеген мәлімдеме жасады. Көп кешікпей Еуропалық одаққа мүше елдер Ресейден келетін көгілдір отын үшін рубльмен есеп айырысады. Очевидно, что мен ең қысқа мерзімде дос емес елдерге жеткізілетін табиғи газ үшін төлемді Ресей рубліне аудару бойынша шаралар кешенін жүзеге асыру туралы шешім қабылдадым. Нақты механизм бір апта ішінде әзірленеді. Жалпы бұл шешім жаһандық валюта нарығына қалай әсер етеді? Путин айтқандай, доллар мен евроның күні қараң бола ма? Осы мәселеге қатысты Саят Ермек сараптамасын әзірлепті. Саят, сөз өзіңде. Осыдан кейін Кремльге жақын сарапшылар Путинді ақылды саясаткер, ал оның шешімін тарихи деп бағалады. Өзгелері сасқан үйрек артымен жүзетінің кері дейді. Толығырақ дәл қазір. Бұл бірінші кезекте саяси шешім, санкциялардың салдарын жеңілдету әрекеті десек те болады. Өйткені Ресейдің газы болмаса, Еуропаның күні қараң, мұны Путин жақсы біледі. Қазірдің өзінде көгілдір отынның текше метрі $1400. ОПЕК мәліметтері бойынша Ресей жылына шамамен 200 миллиард текше метр газ экспорттайды. Бұл әлемдік экспорттың 16%, 75%-ын көршіміз кәрі құрлыққа сатады екен. Көлем шынымен де ауқымды, алайда Ресей орталық банкінің бұрынғы басшысы Сергей Дубинин РБК-ға берген сұхбатында бүйдейді. Газ төлемдерін Ресей валютасына аудару рубль бағамына айтарлықтай әсер етпейді. Әлемдік саудадағы евро мен доллардың рөлі өзгермейді, ал Ресей ешқандай экономикалық артықшылықтарға ие бола алмайды. Шынымен де солай ма? Бұған дейін мызғымай тұрған доллар мен евроның ендігі тағдыры не болмақ? Төл теңгемізді не күтіп тұр? Осы сұрақтарды дәл қазір экономист Исатай Қамбаровқа қойып көрсек. Исатай мырза, ассалаумағалейкум. Қалай естіп тұрсыз? Қайырлы кеш. Қайырлы кеш, саламатсыздар ма? Исатай мырза, енді уақыт қысқа, мен сұрақ қоя кетейін. Соңғы күндері сан түрлі болжам естіп жатырмыз. Ресей газын рубльмен саудалауға көшсе, онда доллар мен евроның күні қараң деп жатқандар көп. Жалпы бұлай ойлауға негіз бар ма? Жалпы алғанда әлемдік валюталардың алдыңғы қатарлы біреуі деп рубльді есептей аламыз, ал бірақ доллар мен евроға қатысты соншама рубльдің әсерінен залал келеді деп мен ойламаймын. Енді мен экономист емеспін, десе де Путиннің бұл шешімінен керемет перспектива көріп тұрғам жоқ жеке өзім. Мәселен, мен Түркияда жүрмін деп елестетейікші, жергілікті дүкенге кіріп сатушыға доллар мен есеп айырысуды ұсындым делік. Ол маған доллар қабылдамайым, лираға аудар деп айтты. Мен мысалға айырбастау пунктіне барып, оны лираға аудардым. Былайша айтқанда, маған да оған да келіп кетер ештеңе жоқ, екі ортада валюта айырбастаған делдал табысқа кенеледі. Солай ма, әлде мен білмейтін бір нюанс бар ма? Жоқ, бұл жерде делдалға әрине қай валютаны айырбастағанда да ортада делдалдық пайыз өз деңгейінде қалады. Әрине, бірақ менің түсінуімше бұл жерде Путиннің кезекті бір аферасы сипатында бұл көрініп отыр. Бұл шынында да өзіне Ресейге салынып отырған санкциялардың әсері Ресейге соншалықты ауыр болмайтынын меңзегені. Мен солай деп қана түсіне аламын. Ал содан қорқып доллар түсіп кетеді, евро төмендейді деген ұғымнан біз алшақ болуымыз керек. Әйтсе де біздің теңгенің құлдырап атқан әрине бұл өз алдына бөлек проблема. Біз ең алдымен осыны ойлауымыз керек. Жаңағы әңгімеңізді айтып кетіп жатқандай, мұнайдың бізден шығаратын мүмкіндігінің өзі тарылып бара жатқаны шынында да бізде дәл қазір қауырт шаралар қабылдауды талап етіп отыр. Міне, біздің үкімет қазір дәл осыған көңіл аудару керек. Қаперге салайын, Қара теңіздегі қатты дауылдың салдарынан танкерлерді тиейтін үш жылжымалы айлақтық құрылғының екеуі істен шықты. Осылайша отандық қара алтын экспортына қатер төнді. Өйткені Қазақстан мұнайының 1/3 бөлігін, нақтырақ 80%-ын КТК арқылы сыртқа сатады. Теңгеномика телеграм каналынан мына сандарды түртіп алдым. 2021 жылы Қазақстан мұнай мен газ конденсатының шамамен 86 миллион тоннасын өндірген.
ал оның 67 миллион тоннасын экспортқа шығарған. Осыны ескере отырып, Новороссийскідегі аварияға байланысты елде мұнай мен газ өндірісі 9%-ға төмендеуі мүмкін деген болжам бар. Енді Исатай Мырза, тенге жаңа-жаңа нығайып келе жатыр, бұған не түрткі болды және КТК-дағы апат тенге бағамына қалай әсер етуі мүмкін? Тенге бағамына қазірдің өзінде әсер етіп жатыр, оны біз мойындауымыз керек. Мен жаңағын айтып өттім, мысалы, бір күннің ішінде соншама құбылып тұр тенгеміз долларға қатысты. Әрине, біздің негізгі сыртқа шығаратын өніміміз мұнай болғандықтан, мұнай мен газдың бағасы қалай өсет, қалай төмендейді, осыған байланысты бәрібір тенгеде құбылады. Ал енді жаңағы КТК құбырындағы апатқа келетін болсақ, әрине, бұл шын мәнінде кәдімгідей бізге аспаннан түскендей қауіп болып отыр. А бірақ осының алдын алу үшін үкімет одан қаншама жылдар бұрын жұмыс жасауы керек еді. Және ол тек жалғыз сол Новороссийскіге байланып қоймай құбырды. Біз бір қуаныштысы Қытайға қарай бөлек құбырымыз бар, бірақ оның бәрі соншама Новороссийскіге жіберіп атқандай көлемде бәрібір мұнай шығара алмайды. Сондықтан қазірден бастап, қазірдің өзінде біз басқа да, бұдан басқа да жолдарды іздеуіміз керек. Иран арқылы, Әзербайжан арқылы, өзіміздің Каспий арқылы Иранға тікелей шығаруға болады. Осы мәселені қазір шұғыл қолға алу үкіметтің негізгі міндеті деп есептеймін. Иә, сіз менің сұрағымның алдын алып жауап беріп кеттіңіз. Жалпы түсінікті. Енді осы жерде бірқатар болжамдар бар. Бұл енді ресми мәлімдеме бойынша теңіздегі штормның әсері, бірақ кейбір басылымдар, мысалы, бұл Путиннің әдейі, Ресей билігінің әдейі жасап отырған ісі деген болжам айтты. Бұл жалпы қаншалықты мүмкін сіздің ойыңызша? Енді қазіргі жағдайға қарайтын болсақ, шынында да Путиннің бұлтаратын жері қалмады, сондықтан әбден мүмкін, мен оны жоққа шығара алмаймын. Енді жұма күні энергетика министрі Болат Ақшолақов брифинг өткізді. Сөзінше бір айла қыске қосылған, ал қалған екеуі үш апта ішінде жөнделуі тиіс. Олай болмаса ше, тыңдайық айтқан. Егер Новороссийск портындағы жөндеу ұзаққа созылып кетсе, елдегі үш ірі кен орындағы өндіріс төмендеуі мүмкін. Ал бейсенбі күні Ақшолақов Атамекен бизнестің эфиріне шығып, апат салдарынан бюджет түсімдері азаймайтынын мәлімдеген еді. Мұны да тыңдайық. Сегодня цена, она достаточно высокая. Даже скажу, что очень высокая. Қазір мұнай бағасы жоғары, тіпті өте жоғары десек болады. Баррел құны 120 доллардан асады. Ал біз биылға жоспар құрғанда орташа бағаны 60 долларды бекіткен едік. Сондықтан бюджетке түсетін қаражат тұрғысынан тәуекелдерді көріп тұрған жоқпын. Сәтай Мырза, бұл расымен солай ма, әлде халықты дүрліктірмеу үшін айтылған сөздер ме? Енді бұл жерде біз, иә, тікелей халықты дүрліктірмеудің амалы деп айтпай-ақ қояқ, бірақ әжептәуір көлемде мұнайымыздың іркіруіне алып келейін деп отыр бұл. Жаңа өзі министр Мырзаның өзі айтып кеткенде жөндеу жұмыстары үш аптадай, яғни бір айға жуық уақыт алатын болса, соншама мерзімде өтіп үлгеретін мұнайымыз іркілейін деп отыр. Міне, біз осы тұрғыдан бағалауымыз керек. Сондықтан да менің айтарым, әрине, біз бірталай қаражат жоғалтамыз. Бұны мойындауға тиіспіз. Енді сіздің айтатын ойыңызды айтқыңыз келіп отқан түсіндім негізі. Иә, мұндай апаттың болуы мүмкін екенін билік білді және Б жоспарын ертерек жасап қою керек еді. Исатай Мырза, сараптамаңызға мың алғыс дейміз. Еске салайын, бізбен байланысқа шыққан экономист Исатай Қамбаров. Аман болыңыз. Аман болыңыз. Өзгеде маңызды тақырыптарға ойыссақ, Қазақстан билігі Сбермен келісімнен бас тартты, бірақ түпкілікті ме әлде уақытшама белгісіз. 500 миллион доллар тұратын цифрлық платформаны ресейлік компаниядан наурыздың соңына дейін сатып алуымыз керек еді. Бұл платформаға EGOV порталын көшіру жоспарланды. Неге ресейлік компания? Мемлекеттік деректер базасы олардың қолына өтіп кетпей ме? Цифрлық тәуелсіздіктен айырылмаймыз ба? Халық пен IT қауымдастық көтерген мәселеге бұған дейін құлақ аспаған цифрлық даму министрлігі осы аптада кенет мынадай мәлімдеме жасады.
Осы жылдың наурыз айының соңына дейін келісімге қол қою мәселесі бүгінгі күн тәртібінде тұрған жоқ. Егжей-тегжейлі талдаудан кейін цифрлық даму министрлігі шешім қабылдайды. Ол туралы қосымша хабарлаймыз. Цитата соңы. Бұл шешімнің себебі баршаға аян, көршімізге жасалып жатқан экономикалық қысым мен санкциялар. Алайда күн тәртібінде тұрған жоқ деген мәлімдемеге қарағанда, бұл мәмілеге әлі нүкте қойылмаған сияқты. Қанша дегенмен батыстың қара тізіміндегі компаниямен әріптестік орнату жөнсіз болар еді. Өйткені Сбердің өзі ғана емес, оның басшысы Герман Грефке де санкция салынды. Әрі көрші елді ғаламдық желіден ажырату мәселесі де әлі өткір тұр. Big Data қауымдастығының президенті Сергей Ахметов маған берген сұхбатында министр Бағдат Мусиннен әбден көңілі қалғанын айтты. Сөзінше, Сбермен келісім бұл таза лобби. Әйтпесе мұндай платформаны өз мамандарымыз да жасай алады. Қазақта мақал бар ғой, шындық жоқ жерде сұмдық көп деген. Бұл жерде сол сұмдық көбейіп кеткен сияқты да. Мысал келтіретін болсақ, Каспи банк, мысалға бізде Кейптеч, Ғаламат Тех, биометрик сияқты компаниялар шетелде миллиондаған ақшаға инвестиция тартып жатыр да. Сол үш компанияның өзі кәдімгідей. Бірақ бұл жерде Мусин ең үлкен қателігі, ол жаңағы IT қоғамына дұрыс шыққан жоқ та, өйткені бұлар жабылып алды, анау Сбердің темасы басталған кезде өздері отырып та жабылып алып, қасына бір 10-15 адамды шақырып алған. Енді соның сөзін сөйлейтін бір андай ыңғайсыз сұрақ қоймайтын адамдар шығар. IT-шіліктер не шығарбаған мақал? Қоянды қамыс, жігітті намыс, қоянды қамыс IT-ді Мусин өлтіреді деген. Жалпы сондай мем жүр чаттарда. Ең қызығы, осыдан жарты жыл бұрын Сбердің платформасына шаң жуытпаған министр енді үнсіз. Бұл уақытта ресейліктер жаппай күйзеліске түскен сыңайлы. Украинадағы конфликт салдарынан көрші елде антидепрессанттар мен ұйықтататын дәрілерге сұраныс артқан. Дәрханаларда кәдімгідей дүрбелең. Ең қызығы, сұранысқа ие тауарлардың арасында медикаменттер ғана емес, контрацептивтер де бар. Ресми деректер ресейліктердің көпшілігі Путиннің Украинадағы кампаниясын қолдайды дегенімен халық қатаң санкциялардың салдарынан қорқып отыр. Мәселен, осы аптада Францияның Sanofi компаниясы Ресейдегі коммерциялық қызметін тоқтататынын мәлімдеді. Сондықтан болар дәрі тапшы бола ма деген жұртта қазір паника. Конкретно я принимаю эльтероксин. Мен өзім күнделікті левотероксинді қабылдаймын. Өйткені қалқанша безімде проблема бар. Екі айға жететінде етіп сатып алдым. Өйткені кейін дәріханалардан таба алмай қалам ба деп алаңдаймын. У нас есть и наши аналоги. Әрине, дәрілер өзімізде де жасалады, бірақ мен шетелдік препараттарға басымдық беремін, өйткені сапасы жоғары. Егер олар болмай қалса, отандық аналогтарға ауысуға дайынмын. Біз бірқатар дәрі-дәрмектердің уақытша жетіспеушілігі бар екенін көріп отырмыз. Бірақ көп ұзамай бұл проблема шешіледі. Өйткені барлық шетелдік өндірушілер жеткізілімді тоқтатпайтынын мәлімдеді. Дәрі-дәрмекке толы жүк көліктері келе жатыр. Иә, кейбір препараттарды жеткізуде қиындықтар болады. Бірақ бұл жағдайда бізде көптеген баламалар бар. Ештеңені еске түсірмеді ме, біздегі қант ажиотажына қатты ұқсайды. Қанша дегенмен Қазақстан билігі көршіде дефицит болса, дәрілерді бізден тасыма деп үрейленетін сияқты. Өйткені денсаулық сақтау министрлігі ел аумағынан дәрі-дәрмек шығаруға жарты жылға тыйым салмақшы. Шектеу препараттардың барлық түрлерін тіпті медициналық сұйықтықтар мен протездерге де енгізілді. Тек жеке қолдану үшін алынған өнімдерді шекара асыруға рұқсат. Ал Қазақстанда дәрі тапшылығы күтіп тұр ма? СК фармация қажетті қорды бір жыл бұрын алып қойдық деп сендірді. Бұл енді тегін берілетін медикаменттерге қатысты. Ал коммерциялық дәріханаларға қатысты деректерді біле алмадым. Фармацевтикалық бақылау комитеті уақыттың жоқтығына сілтеп, келесі аптада ғана сұхбат беретінін айтты. Қош, күтеміз. Бізді құтқарудың қажеті жоқ. Қазақстандағы орыстар Геннадий Зюгановқа осылай жауап берді. Ресейдің бас коммунисті біздің елдегі орыс тілді азаматтарды ұлтшылдардан қорғау керек деп айтқан еді. Мұнымен келіспеген орыс ұлтының өкілдері желіде «Қазақстан менің жер үйім» атты флешмоб ұйымдастырды. Авторы журналист Александра Мыскина. Сөзінше орыстар ешқандай езгі көріп жатқан жоқ, Қазақстанды отаны санайды, қазақ тілін үйренуге дайын, қазақ мектептерінің көбейгенін қалайды. Бұл флешмоб екі апта бұрын басталған, алайда осы аптада кәдімгідей таралды желіде. Өзге ұлт өкілдері елімізге деген құрметін білдіріп, қазақша сөйлеп, Ресейдің арандатушы саясаткерлеріне тойтарыс беріп жатыр.
Өзімді Қазақстанның азаматшысы болғаным үшін мақтан тұтамын. Түрім басқа болса да, тілегім бір. Жүзім басқа болса да, жүрегім бір. Баршаның баласын бауырына басқан еліміздің бірлігі мызғымайды. Көршелдің сөйлегіштері ертеме кешпе осыны оғат деп сенем. Айтпақшы, Зюгановқа дейін де Қазақстанға қатысты ауыр сөздер айтқан Жириновский келместің кемесіне мінді деген ақпарат тарады жұма күні. Кейін мұның фейк екені белгілі болды. Қызығы, ресейлік басылымдар осымен екінші рет оның басын мерзімінен бұрын көрге тығып жатыр. Хайп қуғандардың әрекеті болар. Жириновский шынымен де өлім аузында жатыр. Коронавирус шыққан 76 жастағы ЛДПР көсемі қазір комада. Сонымен оның туған жері Қазақстанға қатысты айтқан ең шулы мәлімдемелерін еске алсақ. Қазақстана просто не существовало. Он все правильно сказал. Там Россия, Уральск, Семипалатинск, Петропавловск. Причем из Казахстан. Давай это добра. Одна палка, два струна, так сказать. Среднеазиатский федеральный округ. Главный город Верный. Сегодня у него чужое название Алма-Ата. Мой родной город. Его придумали. Узбекистан, Киргизия, Таджикистан, Туркмения, Казахстан. Среднеазиатский федеральный округ. ЛДПР партиясы көсеміне қатысты жалған ақпаратты таратқан басылымдарды сотқа бермекші. Ең қызығы, бұл ақпаратты таратқан Жириновскийдің әріптесі сенатор Александр Прюшкин. Ол алғашқы болып суық хабарды Телеграм арнасында жазған, кейін посты өшірді, кешірім сұрады. Қош, Жириновскийдің беті бері қараса, Дума мінберінен әлі талай көсілер бастысы Қазақстанға тиіспесе болғаны. Эльвира, осымен тоқтайын. Рахмет, Саят. Құрметті көрермен, назар аударғандарыңыз үшін мың алғыс. Біз сіздер қалдырған комментарийлерді мұқият оқып, ескеріп отырамыз. Хабар соңында әдеттегідей, осы аптада болған төтенше жағдайлар туралы аз кем ақпарат ұсынсақ. Қытайдың оңтүстігінде Гуанси Чжуан ауданында China Eastern Airlines әуе компаниясының Boeing 737 жолаушылар ұшағы апатқа ұшырады. Қайғылы оқиға елді мекендегі биік таулы аймақта болды. Ұшақ бортында 132 адам, 124 жолаушы және 9 экипаж мүшесі болған. Аман қалғандар туралы мәлімет жоқ. Оқиға орнында өрт шыққан. Апат болған жерге құтқару қызметі кеш жеткен. Ұшақ құлаған жер таулы аймақ болғандықтан құтқарушылардың апат орнына баруы оңайға соқпаған. Ақштағы жаңа Орлеанның шығыс жағында қатты торнадо болып, бір адам мерт болды және 8-і зардап шекті. Бірнеше ғимарат қирап, электр желілерін түбімен жылып кеткен. Көліктер аударылған. Құтқарушылар 26 жастағы ер адамның мәйіті үйінің алдынан тапқан. Тағы 8 адам ауруханаға түрлі жарақатпен жеткізілді. Аймақтағы 3000-ға жуық үй бірнеше күн бойы жарықсыз отырды. Ұлттық метеорология қызметінің мамандары торнадо 5 балдық шкалаға сәйкес болғанын мәлімдеді. Тайвань жағалауында қуаты 6 балдан асқан жер сілкінісі болды. Бұл туралы Қытай сейсмологиялық орталығы мәлім етті. Жер сілкінісі магнитудасы 5-7-ге дейін жететін көптеген дүмпілермен қатар жүрді. Соңғы рет 4-3 балл болған жер сілкінісі жергілікті уақыт бойынша 5-41 рет кеткенде тіркелген. Оның ошағы 15 шақырым тереңдікте жатты. Жергілікті бақ цунами қаупі туралы хабарланған жоқ деп отыр. Әзірге қаза тапқандар мен жараланғандар туралы ақпарат та жоқ. Құрметті көрермен, осы аптаға Әлем тынысы командасы дайындаған ақпараттар легі тәмәм. Келесі аптаға дейін аман есен жолыққанша деніміз сау болсын.